Salamatsızlar mı kurmetli stüdyo? Bugünkü kezekte dersimizin takırıbı Turaktı Toptun elektr tizbekteri. Elektronikalık kondurgulardağı elektromagnetik prosesler adette öte kürdelü. Köp jadaylarda olardın negizgi sipattamaların tok, кернеу, электр қозғалушы күші көмегімен өрнектеуге болады. Тұрақты ток деп, уақыт бойынша өзгеріссіз болатын токты айтады. Тұрақты ток электр зарядтардың тасушы бөлшектердің реттерге бағытталған қозғалысын құрайды. Электр энергиясын өндіретін, жеткізетін, тарататын және түрлендіретін сәйкес шалғанған энергия көздері мен қабылдағыштардан құралған қондырғылардың жиынтығы электр тізбегі деп аталады. Электр энергиясын өндіретін қондырғылар көздер деп, ал оларды тұтынатын қондырғылар энергия қабылдағыштар деп аталады. Кедергі арқылы ағатын токтың осы кедергідегі кернеуге тәуелділігін орта амперлік сипаттама деп атаймыз. Графикте әдетте аптица өсіне кернеуді, ал ордината өсіне тоқты өлшеп салады. Орта амперлік сипаттамасы түзу сызық болатын кедергілер, сызықтық, тек сызықтық кедергілер тұратын электр тізбегі, сызықтық электр тізбектері деп аталады. Айнымалыларды, олардың туындыларын және интегралдарды байланыстыратын коэффициенттер элементтің параметрлері деп атайды. Егер параметрлер жазықтықтың координаталарының функциялары болмаса, онда ол жинақталған параметр элементтер деп аталады екен. Ал кері жағдайда үлестірілген параметр элементтер болады. Жинақталған параметрлі тізбектердегі процестерді алгебралық және қарапайым дифференциалдық теңдеулермен жазады да, ал үлестірілген параметрлі тізбектерді жеке туындылардағы теңдеулермен жазады. Электр энергиясының көзі электр қозғалушы күшімен, яғни мына жерде E әрпімен белгілеп тұр, және ішкі кедергісімен сипатталады. Егер ол арқылы электр қозғалушы күші әсерімен тоға ағатын болса, онда оның ұштарындағы кернеу электр қозғалушы күшінен токпен ішкі кедергінің көбейтісін азайтқанға тең болады екен. Және ол ток өскенде кемейді екен. Нақты көздің ұштарындағы кернеудің токқа тәуелділігі төменде 1:1 А-сыншы суретінде келтірілген. Идеалды активті элементтер, бұлар электр қозғаушы көзі және ток көзі электрлік емес энергияны электр энергиясына төлендіретін көздердің қасиеттерін жуықтап сипаттау үшін енгізіледі. Вольт амперлік сипаттамасына қарай идеалданған электр қозғаушы көзі және ток көзі болып бөлінеді. Бұл жаңа жоғарыдағы суреттің бірінде бірінші суреттің Б, В, Б жағдайларында көрсетілген. Егер шығу кернеуі немесе тоғы тізбектің басқа элементтеріндегі кернеулер мен токтарға тәуелсіз анықталған уақыт бойынша өзгеру ұзағына сәйкес болса, онда мұндай көздерді тәуелсіз көздер деп атайды екен. Ал кері жағдайда мұндай көздер тәуелді немесе басқарылатын көздер деп аталады. Тәуелсіз идеалданған кернеу көзі шығуындағы электр қозғалушы күшінің уақытқа байланысты өзгеру заңдылығы көз арқылы өтетін токқа тәуелсіз болатын екі полюсті активті элемент болып табылады. Көздің электр қозғаушы күші
Yani vakıfka baylanıstı funksiyon olup durup osa elektrokuzgalgışı deyip onun on zaryatlı közün teris ışına on ışına oran ağıstırı ışın jımsalatın jımsla ataydı. Bu jımıs közdegi energiyanın baska türün şığındaudağı neticesinde tuğundaydı bugde küştördün əsirmen orındala. Közdün on bağıtı közdün polarlığa yani меңзермен немесе плюс және минус таңбаларымен көрсетіледі. Бұларды алдағы көрсетілген суреттерде сұлбаларда байқайтын боламыз. Көздің шығуындағы кернеу токқа тәуелді емес. Сондықтан сыртқы ұштардың қысқа тұйықтау режимінде, яғни көзден шексіз үлкен ток тұтынғанда, ол шексіз үлкен қуат өндіруі тиіс. Нақты кернеу көздері шектелген қуат өндіреді. Идеалданған көздің қасиеттерін нақты көз қасиеттеріне жақындату үшін қысқа тұйықталу тоғын, яғни қысқа тұйықталу тоғы электрқозғалғыш күшінің ішкі кедерге қатынасын шектейтін ішкі кедергіні көзге тізбектеп қосады. Сонда оның ұштарындағы кернеудің көздің тоғына тәуелділігі мына қатынаспен беріледі. Яғни кернеу кең болады екен, электр қозғалушы күші азайтылған әр ішкі кедергімен тоқтың көбейтінсіне. Көп жағдайларда балалар көздің сыртқы жүктемесі, яғни сыртқы жүктеме ішкі жүктемеден әлдеқайда үлкен болған жағдайда онда ішкі кедергісін ескермеуге болады екен. Ненің ішке кедергісін? Көздің ішке кедергісін ескермеуге болады екен. Идеалданған электр қозғаушы күші көзінің ішке кедергісі бұндай жағдайда нөлге тең болады. Идеалданған тәуелсіз тоқ көзі шығуындағы тоқтың уақытқа байланысты өзгеру заңдылығы көздегі кернеуге тәуелді болмайтын екі полюсті активті элемент болып табылады. Яғни тоқтың оң бағыты көздің полярлығы меңзермен көрсетілген және ол нөлден үлкен оң болатын уақыт интервалдарына сәйкес келеді. Идеалданған тоқ көзі шексіз үлкен ішке кедергілі болады. Сондықтан тоқ көзге қосылған сыртқы тізбектің параметрлеріне тәуелді емес. Бос жүріс режимінде оның электр қозғалысы күші және ішкі кедергісі шексіздікке ұмтылады. Ал екі шексіз үлкен шамалардың қатынасы, яғни енің әрға қатынасы шекті шамаға тоқ көзінің тоғына тең екен. Электр тізбектерін есептеуде және талдауда электр энергиясының нақты көздерін есептеу эквивалентімен алмастырады. Эквивалент санатында мыналарды қарастыруға болады. А жағдайында нақты көздің ішкі кедергісіне тең кедергі тізбекте жалғанған электр қозғаушы күші, яғни мына жоғарыдағы көрсетілген бірде бірінші суреттің бір жағдайынан көңіл аударуға болады. Екінші жағдай тоғы Е электрқозғалғыш кедергісіне қатынасы болатын және онымен параллель жалғанған кедергі бар тоқ көзі. Бұл жоғарыда көрсетілген суреттің, яғни бірде бірінші суреттің бір жағдайына көңіл аударуға болады. Электротехникада немесе радиоэлектроникада электрқозғалғыш күш немесе кернеудің нақты көздері көп жағдайда күрделі сұлбалар құрайды. Сондықтан оларды тізбектегі есептеулерді орындау үшін эквивалент сұлба түрінде қарастырады. Бірде екі сурет қазір төменде көрсетеміз. Біз есепті шығарып жүргенімізде өзіміз білеміз эквивалентті сұлбаларға айналдыратын едік. Эквивалент көрінеу кернеу көзі жүктелмеген жағдайда онда тоқ жүрмейді. Бос жүріс режимі болады деген сөз.
Şıkı kirniva, suretten bayağı otsanızlar, U, 1 de 2. Тим болады электрқозғаушы күшіне. Эквивалент кернеу көзі жүктелген жағдайда шығу кернеуі төмендегі тепе-теңдік теңдеумен анықталады екен. Яғни жаңағы U1:2 тең болады екен. Электрқозғаушы күші азайтылған ток пен кедергінің жүктемелердің тобымен кедергілердің көбейтісіне тең. Яғни мұндағы айтып отырған жағы İ-J деп отқанымыз, ол жүктеме тоғы. Ал R іште отқанымыз, эквивалент көзінің ішкі кедергі, R-J деп отқанымыз, жүктеме кедергісі. Байқап отырсаңыздар, жүктеме тоғы ашып жататын болсақ, ол электрқозғалғыш күшінің R жүктеме мен ішкі кедергілердің қосындысына қатынасына тең екен. Бірақ байқап отырсақ. Егер көздің бір және екі шығу ұштары, суретке көңіл аударасыздар жоғарыда, өзара тұйықталған болса, яғни қысқа тұйықталу режимі онда, біз білеміз, кернеу 1:2 нөлге тең болады. Мұндайда туындайтын қысқа тұйықтау тоғы көздің ішкі кедергісімен шектеледі екен. Эквивалент кернеу көзінің электрқозғалғыш күші, ішкі кедергісі және қысқа тұйықтау тоғы параметрлері кернеуге байланысты функция сипаттамасы түрінде 1:3 суреттегі графикте көрсетілген. Жоғарыда 1:3 сурет болған, сол графикке көңіл аударсақ, сонда көрсетілген. Қарастырылған режимнен басқа жұмыстың келісілген режим деп аталатын түрінде жүктеме көзденің максимал қуатына. Яғни бұл режимнің шарты максимал қуатына кездегі шарт R жүктеме мен R кішілігі өзара тең болуы керек екен. Қуат деп отырғанымыз міне. Кернеудің квадраты бөлінген 4 еселенген R ішкі кедергі. Көп жағдайларда электр энергиясы көзінің ішкі кедергісі жүктемелік кедергімен салыстырғанда өте аз болады. Және теңсіздік R ішкі кедергі көбейтілген ток кіші болады екен электрқозғалғыш күшіне. Осы теңсіздік сақталады екен. Бұл жағдайда электр энергиясы көзінің ұштары арасындағы кернеу токқа тәуелді болмайды. Яғни кернеу мен электрқозғалғыш күші өзара тең, ол тұрақты. Константа. Ішкі кедергісі аз электр энергиясы көзін, яғни ішкі кедергісі аз деп отқанда нөлге тең болатын идеалданған көзбен алмастыруға болады екен. Мұндай көзді электр қозғаушы күшінің идеалданған көзі деп атайды. Сонымен қатар, мұндай қорек көзі кернеу көзі деп те аталады. Арнайы құрылғыларда, мысалы, жартылай өткішті аспаптар мен электрондық шамдарда электр энергиясы көзінің ішкі кедергісі жүктеме кедергісінен әлдеқайда үлкен болып келеді. Яғни жартылай өткіштерде біз білеміз, температура артқан сайын меншікті кедергі арта береді. Мына теңсіздікке көңіл аударатын болса, яғни R ішкі кедергі әлдеқайда үлкен, R жүктеме шарты орындалғанда электр энергиясы көзінің мұндай тізбектерінде мына шарт орындалады екен. Яғни көздің қысқа тұйықталу тоғына тең, өзара тең тоқта және олардың бәрі тұрақты, константа. Ішкі кедергісі үлкен электр энергиясы көзін, яғни ішкі кедергісі шексіздікке ұмтылады. Және электрқозғалғыш күшті үлкен болатын идеалданған көзбен алмастыруға болады. Мұндай параметр тоқ и қысқа тұйықталу тоғына тең болатын электр энергиясы көзін идеалданған тоқ көзі деп атайды. Оның сипаттамасы I тең G өрнегімен анықталады.